Сәлеметсіздер ме балалар, отыра қойыңыз. Балалар, бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Көңіл күйіміз қалай? Жақсы. Өте жақсы. Жарайсыздар, бүгінгі сабаққа дайынсыз ба? Иә. Өте жақсы. Жақсы балалар, олай болса қазақ тілі сабағымызды бастаймыз. Балалар, біз қазақ тілде сөз таптарын өтіп жатырмыз, иә? Олай болса, осы сөз таптарын қайталау мақсатында белсенді әдіс тәсіліміз біздің дөңгелек әдісі. Тақтаға назар аударамыз. Бәріміз сіздерге сұрақ беріледі, сол сұрақтарды айналдырамын. Сөз таптарын атап жіберейікші. Затесін, сінесін, танесін, етістік. Тамаша, өте жақсы, отырауы жақсы. Келесі сұрақ қандай сұрақ түседі екен? Келесі. Затесін дегенде сұрақтары қандай? Айша. Затесін дегенде сұрақтарын білдіреді. Сұрақтарым кімде не нелер? Тамаша, өте жақсы, жарайсың. Жақсы. Келесі сұрақ. Келесі. Қызыл сөзі қай сөз табына жатады? Амет. Сынесін. Қандай сұрақ қоясың? Өте жақсы, жарайсың. Жақсы. Келесі. Сұрақ түскен. Санесін дегенде сұрақтары қандай? Айжан. Санын білдіреді, сұрақтары қанша неше? Жарайсың, жақсы, өте жақсы. Жарайсың балалар. Балалар сіздерге жаңа қазір сабақ барысында мен сіздерді санесін болғандықтан тиын әдісі арқылы бағалаймын. Яғни балалар, сендер қазір әр дұрыс жауап берген сайын мен сіздерге осы тиынды беріп отырамын. Сабақ соңында қанша тиын жинағанын анықтайтын боламыз. Олай болса балалар, тақтаға назар аударамыз. Балалар, бізге бір ертегі беріледі. Ол ертегіні қазір оқып көрейікші, не туралы ертегі екенін. Ертеде сөз табы деген ертегі ақсақал өмір сүріпті. Ол ақсақалдың аты Санесін екен. Оның екі ұлы болыпты. Ұлдарының аты Есептік және Реттік екен. Есептік Санесін әр затын санап, ал Реттік Санесін болса, әр затын ретімен қойып, айтып бақытты өмір сүріпті. Олар бір-бірінен ажырамай, өздерінің мақсат мұратына жетіпті. Ертегі не туралы? Даяна. Өте жақсы. Олай болса, балалар, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы есептік және реттік. Оқу мақсатымыз сөйлемдер сөз таптарының зат есім, сын есім, сан есім, етістіктерді табу. Есептік және реттік сан есімдерінің айырмашылығын анықтау. Осы оқу мақсаты негізінде сабақ мақсатын құрдық. Сөз таптарының зат есім, сын есім, сан есім, етістікті ажырата білу және есептік және реттік сан есімдердің айырмашылығын анықтау. Олай болса, тақтаға назар аударып, бала есімізде сақтаймыз. Бізде сан есім есептік және реттік болып екіге бөлінеді. Қанша неше сұрақтарына жауап беретін сан есімді біз есептік сан есім дейміз. Мысалы 5, 6, 100, 30 ешқандай жалғау жинақтар жалғанбайды. Нешінші сұрағына жауап беретін сан есімдерді реттік сан есім деп атаймыз. Мысалға 5-ші, 6-шы, 30-шы, 40-шы реттік сан есім есептік сан есімге ыншы деген жинақтары жалғану арқылы жасалады екен, балалар. Олай болса, балалар, осы ережені есімізге сақтай отырып, бүгінгі сабақ мақсатымызға жету үшін белсенді әдіс тәсілдерімізді қолданайық. Қолшатыр әдісі, балалар. Қолшатыр әдісіне балалар әр тамшыдағы сұрақтарға жауап береміз. Ал келесі қазір Алдаяна бірінші сұраққа жауап берді. Жылдам, иә? Не істеді, не қылды, не қайтты, қай сөз сұрақтар. Не істеді, қай сөз табы сұрақтар? Дұрыс айтасың, өте жақсы, етісті, өте жақсы. Тағы да Кералихан. Жылдам, иә? Затесін дегенімізде сұрақтар, затесін дегеніміз сөздің заттың атауын береді, сұрақтары күн, не, нелер. Ярайды, жақсы, өте жақсы. Келесі, асқан келе қой. Реттік сан есімін мысал келтіріп, мен үшінші
Sıra bloka yine tıklayabilirsin. Öte жақсы. Қаншасыншы? Нешінші? Үшінші. Öte жақсы. Отыраға кері олай. Аяғы. Kızıl sözü söz tabına жатады. Қызыл. Сы несі? Қандай сұрақ қоясың? Қандай? Жақсы. Ол жақсы. Өте жақсы. Жарайсың. Қар жауап бергенде бала тиым берем. Сан есім дегеніміз не? Қаншаға бөлінеді? Есепте жарайды. Жақсы. Сан есім дегеніміз не? Сан есім заттың атауы. Саны білдіреді. Шадаспаймыз. Жақсы. Ислам кері алады. Соңғы сұрақ. Жылдамдығы. Сан есімге мысал келтірді мен үшінші оқиды. Жақсы. Тағы да басқа мысал. Бүгін бізде 6 сабақ. Өте жақсы. Қанша сабақ? 6 сабақ. Жақсы балалар, өте жақсы. Жарайсыңдар балалар. Жаңағы сұраққа жауап берген оқушыларға телефонды үлестіріп өтейін. Балалар, қазір бізде балалар, біздің сабағымыздың тақырыбына байланысты меселерді екі топқа топтастырып қойып. Яғни топ дейді. Мына топ бізде есептік сан есім болса, мына топ бізде реттік сан есім. Жаңа есептік сан есім тобына сендерге Вен диаграмма, ал реттік сан есімге кластер әдісін қолданамыз. Ондай беріп, топ береміз. Жақындар ақылдасып, Вен диаграмма әдісін қолданамыз. Қазір осында қорғайсың. Сіздер кластер әдісі. Кластерге бала сөз таптарын жазсаңдар болады. Сұрақтары барлығын. Жақсы балалар, бұл класс аяқталды. Жылдамырақ. Бірінші реттік сан есім тобысын, бірінші реттік сан есім кластер әдісі. Соны отыра қойыңдар. Сендер қазір шығасыңдар. Екінші топ. Ортаға қарай тұрыңдар. Жақсы қорғайыңдар. Бастаймыз. Кластер әдісі сөз таптары. Сөз таптары етістік, зат есім, сын есім, сан есім. Зат есім заттың атауын білдіреді. Сұрақтары кім, кімден, не, нелер. Мысалы, айдос тұстық және екіге бөлінеді, жалпы және жалпы. Етістік ол адамның іс-қимыл әрекетін білдіреді. Оның сұрақтары не істеді, қайтеді, не қылды, ол екіге бөлінеді. Болымсыз болымды, мысал балалар жүгірді, не істеді, жүрді. Жақсы, өте жақсы. Сан есім заттың санын білдіреді. Оның сұрақтары неше, қанша. Сан есім екіге бөлінеді, есептік және реттік. Есептікке мысалы 6, 3, реттікке мысалы 6. Сан есім заттың түрін сапасын білдіреді. Сұрақтары қандай қай, топ домалақ, қандай домалақ, күн сары, қандай сары. Жақсы, қане бағалады дейікші балалар? Өте жақсы, дұрыс жауап берді. Сөз таптарына жаңағы толық кластерді қорғады. Жақсы, отырамайды. Тек жылдамырақ Вен диаграммасын қорғаймыз. Есептік сан есім тобы Вен диаграммасын қорғайды. Сізге тапсырма Вен диаграммасы берілген. Бұл жерде есептік сан есім мен реттік сан есімді айтып өтуіміз керек. Есептік сан есім қанша деші сұрақтарына жауап беретін сан есімдер есептік сан есім дейміз. Мысалы, 2, 3, 4, 6. Тамаша, реттік сан есім. Нешінші сұрағына жауап беретін сан есімді реттік деп атайды. Ыншы, жұрнақтары жалғау арқылы жасалады. Мысалы, 5, 7-ші. 5-ші, 7-ші, өте жақсы. Екеуге сан есім ұқсастығы бірдей. Ұқсастықтары, яғни екеуі сан есім. Бірінші орын алды, бірінші орын береді. Тамаша, өте Сан жақсы. есім сұрақтары қанша, нешінші. Өте жақсы жаным, жарайсыңдар. Бізде 6 сабақ болды, қанша сабақ, 6 сабақ болды есеп. Жарайсың, жақсы, 6 сабақ. Жақсы, өте жақсы. Қане бағалайшы балалар? Бәрін бір жауап берді ме? Қане бағалар, жақсы балалар, олай болса келесі бізде әдіс тәсі кір машина әдісі, яғни кір жуғыш машина. Яғни сендер балалар, бұның ішінде кір машина ішінде не болады балалар? Киімдер, осы әртүрлі жаңағы киімдерді сіздерге тапсырманы орындау керек. Сіздерге жасыл болсын, онда сіздерге қызыл машинаны берейін. Ал жылдамырақ. Жылдам алыңдар. Сіздердің кез келген киімді алсын. Алдасын, бәрі алдасын. Ал Айжан? 12-ші сан есім. Жақсы. Даяна? 5. Жақсы. 20-ші. Жақсы.
Жақсы, өте жақсы. Елуінші Жақсы. үшінші санесін. Жақсы, өте жақсы. Басқа Олжас. 100 есептік. Жақсы. 32 реттік. Қазір тұрады, кезекте. 1000 ол дебеттік. Жақсы. 1000. Өзім шығарамыз. Жақсы, өте жақсы. Жақсы. Жақсы, өте жақсы. Жақсы балалар, болды. Олай болса балалар, сабағымызға қорытындылау үшін қазір сіздерге ақылды үкі сызбап қоясыз. Ақылды үкі әдісімен сабағымызды қорытындылайды. Қазір сіздерге стикер таратып беремін. Бүгінгі сабақта алған нәрселері туралы сабақ қандай сабақ ұнады ма өздерінің пікірлерін жазып, бірінші үкі түсіндім, екінші үкі түсіне алмаймын, әлі де сұрақтарым бар. Ал үшінші үкінің көңіл күй мүлдем жоқ, яғни қиналамын, әлі де сұрақтар өте көп деген. Олай болса балалар тезірек мына стикерлерге жаңағы өзіміздің ой пікірімізді жазып, екеуін алыңдар. Тезірек өзіміздің ой пікірімізді жазып жіберейік. Айырып болдың ба сен? Жақсы, үлкен ол. Қай күнге келесің өзің анықта. Бәріптарын түсіндім деген сары күнге басыңдар, иә? Маған бүгінгі сабақ қатты ұнады. Түсінікті болды, иә? Жарайсың Айша. Жақсы, исламам.